Исен, мы с эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина ұлғатыба қойбір темылар турында. Ремонт жай башында оқ башланған еді, хәм әліге қадар ішлер түгәлленмеген. 22-15 йортында яшушылар сұзылған ремонттан қанағат түгел. Жилек жимыш, ешілше, бол хәм ит продукциясы, Йоршолы да традицион ауыл хужалығы ермекелері башланды. Ауыл жерліклері депутатларын сойладылар, Туқай районында бірдем тауыш беру күні өткерілді. Ремонт жай башында оқ башланған еді, хәм әліге қадар ішлер түгәлленмеген. Біздің редакцияға Яңаша қаланың 22-15 йортында яшаушылар мұрәжәғат етті. Олардың ішік алдында ұзаққа созылған түзіклендіру үшлеріне ошулары шыққан орынға Резеда Шаймарданова шықты. Дорогу всю развалили, в школу вот сейчас я водила ребенка в школу, проходить невозможно, все грязище вот это вот. И так долго делают они. Эшлер жай бойы алып барылды, әмі оқу елі башланғанша территорияны түзіклендірмәнділер деп ошылана халық. Балаларға мәктепні урап узарға туры келе, барысы да қозылған, машина қойу урыннары жетмей. Шаллылылар яңғырлар келу білән вәзгіет қотлаулана, тире юнде пышырақ болашақ деп біршыла. Ни машины не поставить, ничего не сделать. Они говорили, то, что это закончится в конце августа, но, как вы видите, ничего здесь не изменилось. Я после инсульта, мне сколько обходить надо, сколько, и сколько прийти надо обратно. 22-ші комплекста жылылық шилтерлері түзіклендірілі. Керекли ішлер тамамланғаннан сан территорияны тиешлер әуішке кетерерге тиешлер. Лучше пусть нас зимой потом там не копают, как обычно вот там вечно зимой или осенью или весной раскапывали. Пусть уж один раз сделают и навсегда. У меня внучка тоже ходит вон в ту школу, ну делать тоже надо. Я не знаю, какие там у них сроки, но у меня вот лично ничего нет. Жалко. Подряд ұйышмасында хәбәр итуләренше жылылық шилтерләрен реконструкцияләу түгәлләнген. Білгішлер территорияны түзікләндіруге кірішкен. Ишләрні тамамлау үшін оларға 2 атна керек болашақ. Инкуб дегендә 1 ай вақыт китәргә мөмкин. Резеда Шаймарданова, Кирилл Хабзей, яңалықлар. Жилек жимыш ешілше, бол хәм ит продукциясы, Йоршолыда традицион ауыл хучалығы ермекелері башланды. Шахарлылар үшін Туқай Йор бойында түзуші стадионы йонында, ипподром территориясында, хәм Южный агросәнғәт паркында майданшықлар әзірленген. Шолылар үшін продукцияны жүрлі товар жетіштірушілер, шақсы ешмәкерлер, шақсы ердемші хучалықлар, хәм боқшашылар тәғдім етем толыра қолдағы материалда. Игиз Махиянов Умарташы ауыл хужалығы ермекесіне Удмуртиядан келген. Оның сөзлеріне қорағанда, ісі жәйге қорамастан оңыш бик бой болған. 1 литр балның бәйесі 700 сом, юкке балыныңқы. Қорабыдайныңқы 1 литрі 600 сом. Фәдия Минахметова Оқтаныш районынан келген. Олар ире білен бірге ауыл хужалығы ермекесіне 3 тонны бәрәңгі алып келген. 2 сағат ішінде барысында сотып та үлгіргенлер. Бейлерге келгенде бәрәңгінің килограммын 25 сумнан, суғанына 20 сумнан, әкешеріне 30 сумнан оларға болан. Кәбістенің килограммы 15 сумнан сотып оларға мүмкін. Оқтаныш районынан келдік біз бәрәңгі сотарға. Но біздің 3 тонна бәрәңгі әкерінген алылар. Жай бейна өзіміз отырттық, өзіміз үшледік. Оны Сарманнан келді келді. Біз онда пастаянны үшінде отырабыз, өстірабыз. Ермекеде итті жетерлік еді. Қыш, дұңғыз, сыйыр иті, хатта сары хәм куян иті де бар. Бейлерге келгенде оның бейесі килограмма 260 сумнан башланан. Узған ел білен шоғыштырғанда олар ұрташы 20 сумға көтерілген. Өзіміздің қожалықта өстірілген. Мал алып келдік енді бүгін. Бәйелері 450-ден 600-ге қадар. Кішілер бек көп бүрі, бек тіліп олалар, етеміз бек әйбет. Біз бек риза бұй ермірікіден. Шонысында білгілеп өтерге керек. Тәғдім етілген продукция 2-лі контроль ұза олар бошта районларда, онлары Йоршолы да текшірлі. Күзгі ауыл хужалығы ермекелері 25 декабрға қадар дәуам етешек. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалықлар. Туқай районында бүтін Россиядағы кібі 11 сентябрда бірден тауыш беру күні өткерілден берді ауыл жерліклері депутатларын сойладылар. Бірман Менкла округлар бойынша барлығы 17 кандидат дәғу әйті. Ауыл халқы үшін 5 сойлау участығы ашылды. Шыларының бірсі Мәлеке сауылындағы участықта. Біздің Шолтова телеканалының тұшыру түркімі де болып қайтты.
Мәдәниәт йорты вакытлыча 26-да 51-нче сайлау участогына өрелде. Бердәм тавыш бирү көне 11 сентябрь якшәмбегә туры килүгә карамастан, кешеләр үзләренең гражданлык бурычларын үтәргә һәм депутатлыкка кандидатларның берсен сайларга бара. Сайлау комиссиясе әгъзалары билгеләп үткәнчә, иртән авыл халкы сайлауга активрак бара. Шулай ук төшке аш вакытында да килүчеләр күп. Здравствуйте. Здравствуйте. Вы на выборы пришли? Да, на выборы. Документ предъявите, пожалуйста. Барлық сайлаушылар үшін де мәжбүри процедура болып, сайлауның легитим болуы санала. Олда яшаушылар өзләре, олар үшін бір қойшанда ял күнәрі юқ деп шоярталар. Бір минут буш вақыт та юқ үстәуіне хазір ұрып жию вақыты. Әмі сайлаулар үшін зур болмаған тәнәфіз оларға мүмкін. Бүгін сайлау бұғасынды бәрәңгі етәңгі оқта бәрәңгі олда, олдық енді. Но сайлауға келмесі болмай енді. Бәрәңгі олып бітірмәдік, сайлаулар біткеннен соң жаңадан бәрәңгі алырға қайтабыз енді. Бәрәңгеле алуны тоқтатып келдегенде, бұл бик мүхим әйбір сайлау дегеш, өзіміздің жерлік үшін, өзіміздің урам үшін сайлайбыз депутатларына, депутатларға шанабыз. Нешікті олардан үміндетебіз енді, олдағы тұрмышқа. Ауылда іш бітмейінді ол, сайлауға барыбір келебіз біз. Ауыл халқығы ғымыр-ғымырге ол сайлауға келді, келешек, ол бит өзінің келешегін, балалар үшін келешек сайлай, өзі үшін келешек сайлай. Мен өзім көп еллар үшіледім. Мені шушы сайлау участогында, шоңа көре мен енді келмейші бірнішікте бұлдыр алмайым. Сайлыларға үйріге керек, сайлыларға үйрей біз. Қолдырғаны біз еуқ. Біздің олдағы тұрмышта, олдағы тұрмышқа кереклі әйбір деп үлім мен. Сайлау комиссиясында сайлауларының штат режимында ұзуын белгілеп өттілер. Сайлау участогы сағат 7-де ашылды, шли башлады. Кешке 8-ге қадар шушы комиссия участокта сайлаушыларын қабыл етті. Бүгін күнде бізде 188 кіші, 3-ші округ бойынша біркітілген. Біз аларын барысында күтәбіз. Депутатлыққа кандидатларының бірсі үшін кешкі сағат 8-ге қадар тауыш берге мүмкін едем. Шыннан соң сайлау участоклары ебылды, хәм тауышларына сонау башланды. Лилия Гатина, Ильмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалықлар. Ақбалық, Тунец, Чавычы һәм башқалар, Камчатка балығы һәм уылдығы ярминке күргәзмәсе шоллы халқын һәм шәһәр қонақларын яңа сөендерә. Арзан бәядән диңгез деликатесларының зур ассортименты. Ярминке күргәзмә Грин сәүдә үзәгенең беренче ҡатында эшли. Кереү автозавод проспекты яғыннан. Бірнеше квадрат метрді Камчатка деликатесларының мұндай мұлығын шолда бик сирәк ұшыратырға була бирде балық һәм уылдықның зур сайлау мүмкінлеге. Мы решили вас порадовать морскими деликатесами, чавычей, царской, всеми любимой. Есть холодного копчения чавыча, слабо соленое, горячего копчения, филе чавыча, икра очень хорошая, вкусная, крупнозернистая, слабо соленая, белорыбица в ассортименте, палтус, нерка, холодного, горячего. Очень большой выбор, более 35 видов рыб. Сатушылар балықтың сифатын гарантилейлер. Ул организмны аминокислоталары йод, магний һәм кальций белән байытачак. Бу күзгі шырда ойыр ұшада мұхим. Шолыда яшаушыларының көбісі ярминкегә дойми рәүштә йөри. Олар диңгіз деликатесларын алу үшін рәхәтләнеп ярминкегә қабат киләләр. Я беру икру и белорыбицу. Она малосольная, жирная и очень вкусная. Мы любители рыбы, вся семья. И поэтому мы всегда покупаем. Я всегда беру только чавычу. Она мне очень нравится. Я вообще люблю жирную рыбу. И поэтому, тем более, я еду к сыну в Екатеринбург. И вот гостинцы им везу. Их такого не бывает. Камчатка деликатесларын 17 сентябрьга кадәр сатып алырга мөмкин. Ярминкә күргәзмә көн сайын Грин сәүдә үзәгендә беренче катта эшли. Кереү автозавод проспекты ягыннан. Бұл сізге жеткіресі соңғы мәғлүметі біз еді. Мен Лилия Гатин сізің білен сау болашам, есені мен болығыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица – все от производителя. С 12 по 17 сентября. ТЦ «Грин», первый этаж. Бывают моменты, которые нельзя упускать.
Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90.